Амансыздар ма? Тікелей эфирде Қазақстанның аптасы. Мен Жайна Асланбек. Сурда аудармашы Шырынжан Қабыл. Бүгін мынадай материалдар бар. Негізі ауылға қатынап тұрған сол бір көпір ғана болатын. Сондықтан қазір ол көпірді алып кеткен себебіне машиналар не ауылға қатынас қолайсыз болып отыр да. Жол жоқ. Ақмола облысы Қаражар ауылы айлақта қалып қойған. Су тасқыннан кейінгі мәселе болған емес. Көкшетаудан келіп бізге сүт алады жаңағы. Кісілер есік алдына келіп сүт жинап кетеді. Енді біз сүт дайында қойғанбыз. Сүт дайында қойып өткіземіз десек, олар өте алмадық, жолдарың жоқ деп олар тұрады. Сосын біздің сүтіміз талай рет ашып кетті. Біздің жалпы ішкі өніміміз, мәселен, бүгін күнде енді долларда есептелінеді ғой. Сол бір 250-225 миллиард доллар болатын болса, біздің салығымыз бар болғаны бір 34-35 миллиард доллар болыпты. Бұл 17%. Демек, жаңа салық кодексінде ставкалар басқаша ғой. Ал өзгерістер орташаны кедей қылмай ма? Жаңа салық кодексінің проектісі біз ойлағандай жалпы кіші кәсіпкерлерді қолдайтын шарттарды көрмей отырмыз. Қазақстанның 52% оқушысы үшінші деңгейдегі тапсырмаларды орындай алмаған. Оқушылардың білім жетістіктерін бағалайтын халықаралық ұйымның балалардың творчестволық ойлау қабілетін бағалайтын рейтингінде Қазақстан 60 балдан 24 ақ бал жинаған. Біз баланы бағы үшін оқытуды қоймаймыз ауылса. Қырғыз Республикасының Ош облысы Ноқат ауданында селден қаза тапқандар 8 адамға жетті деп хабарлады Қырғыздардың төтенше жағдайлар министрлігінің баспасөз қызметі. Алдыңғы күні аталған ауданда алапат сел жүрген. Жолдар мен көпірлер қирап, адамдар опат болды. Көбі жасөспірімдер. 8-де, 11-де, 12-де, 16 және 19 жастағы жасөспірімдер. Олардың арасында қазақ балалар да бар. Алдымен 2 баланың денесі табылған. Бүгін тағы 2 баланың мәйіті табылғанын хабарлады Қырғыз төтенше жағдайлар министрлігі. Алып келу үшін еліміздің төтенше жағдайлар министрлігі Ошқа ұшақ жіберді. Алдағы 2-4 шілде күндері президент Қасым-Жомарт Тоқаевтың шақыруымен Қытай Халық Республикасының төрағасы Си Цзиньпин Қазақстанға мемлекеттік сапармен келеді. Сондай-ақ Шанхай ынтымақтастық ұйымына мүше мемлекеттердің басшылары кеңесінің 24-ші отырысына қатысады деп хабарлады Ақорда Телеграм каналы. Біздің мақсат мұратымыз ортақ. Бұл баршаға тең мүмкіндіктер беретін әділетті Қазақстанды құру. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев бұқаралық ақпарат құралдары саласы қызметкерлерін марапаттау рәсімінде журналистикаға, қоғамға, мемлекетке қатысты ойымен кезекті рет бөлісті. Бұл жолы журналистерге көбірек арналғандай. Алдымен саяси реформалардан бастады. Бұл өзгерістер халықтың таңдауы, сондықтан ешқашан кері қайтпаймыз деді. Президент 7 жылдық мерзімге бір рет қана сайланады. Бұның саяси мән мағынасы ерекше деп, мемлекет басқару ісінде жаңа стандарт қалыптастыратын маңызды қадам екенін айтты. Сөйтіп, қоғамдық сана жалпыға ортақ құндылықтар жайлы әңгімемен жалғады. Сіздер тың бастамаларды жұртшылыққа жан-жақты түсіндіруге зор үлес қостыңыздар. Шын мәнінде барлық реформаны өздеріңізбен бірге атқардық деуге болады. Бірақ өзгерістерді жүзеге асыру бір басқа, ал оны орнықтыру бір бөлек. Ол үшін қоғамдық сана түбегейлі жаңғыруға тиіс. Мен құрылтай отырысында елімізге қатер төндіретін 5 кеселге тоқталдым. Тағы да қайталап айтқым келеді. Жұртты нашақорлық пен құмарпаздықтан, тұрмыстық зорлық зомбылықтан, вандализм мен ысырапшылдықтан қорғау ортақ міндет. Тұрмыстық зорлық зомбылыққа қарсы лудоманияны ауыздықтауға бағытталған заңдардың сол кеселдерді тоқтатуға ықпалдасатынына сенім білдірді. Ал жақында қабылданған масс-медиа туралы заңда журналистердің мүддесі мен құқықтарын қорғау тетіктері күшейтілген және ақпараттық дербестігімізді нығайтуға мүмкіндік береді деп есептейді.
Мұнан соң Таза Қазақстан акциясына дәлірегі жоғары экологиялық сана мен табиғатты аялау мәдениетіне тоқталды. Сосын... Тағы бір мәселе. Алдымызда ұлттық домбыра күні келе жатыр. Домбыра қазақтың жаны, ұлт болмысының айнасы. Нағыз қазақ қазақ емес, нағыз қазақ домбыра. Біз ұлттық бір елігімізді сақтағымыз келсе, қастерлі аспапты қадір тұтуымыз қажет. Ол біздің тереңнен тамыр тартатын төл тарихымыздың куәгері. Мерейлі мереке өнерімізді өрге шығарып, тұтастығымызды нығайта түсу үшін керек. Мен ұлттық құндылықты ұлықтайтын бастамаларды барынша дәріптеу қажет деп санаймын. Домбыра күні соның айқын көрінісі болуға тиіс. Мұнан соң президент экономиканы сөз етті. Ауыз толтырып айтатын дүние жеткілікті. Қазір әлемде инвестиция үшін бәсеке қатты жүріп жатыр. Ал онсыз тұрақты экономикалық өсімді қамтамасыз ету қиын. Мемлекеттің осы бағыттағы жүйелі жұмысының арқасында кейінгі жылдары Қазақстанның инвестициялық тартымдылығы артып келеді деді. К примеру, в Алматинской области в 2026 году... Мысал Алматы облысында 2026 жылы әлемге әйгілі PepsiCo компаниясының Орталық Азиядағы ең ірі зауыт ашылады. Биыл Шымкентте түркиялық серіктестермен бірлесіп, ірі жылыжай кешені құрылысының бірінші кезеңін аяқтау жоспарланып отыр. Қытайлық әріптестермен Абай облысында жылына 300 мың тонна мыс қорытатын зауыт салу туралы келісімге қол жеткізілді. Жобаның бастапқы құны 1,5 миллиард доллар, мыңнан астам жаңа жұмыс орны ашылады. Атырау облысында полиэтилен шығаратын интеграция ланған газ химия кешенін салу көзделіп отыр. Және Астана Алматы, Алматы Өскемен, Ақтөбе Қандағаш, Атырау Астрахань жолдары пайдалануға берілетінін хабарлады. Ал маңызды мәселе атом электр станциясын салуға орай, елімізде атом энергетикасын дамытуға зор мүмкіндік бар. Оны дұрыс, яғни тиімді пайдаланған жөн. Осы мәселеге қатысты соңғы шешімді халық қабылдайды. Референдум биыл күзде өтеді. Үкімет нақты датаны айқындайды деді. Сыртқы саясат мәселесіне байланысты айтқанының түйіні, сыртқы саясатта біз ұлттық мүддені басты орынға қоямыз, барлық даулы мәселені тиімді мәміле негізінде шешуді қолдаймыз. Сосын келесі аптада Астанада Шанхай ынтымақтастық ұйымының саммиті өтетінін айтып, оған дүниежүзі халқының жартысына жуығы тұратын мемлекеттердің басшылары, ықпалды халықаралық ұйымдардың жетекшілері, оның ішінде Біріккен ұлттар ұйымының бас хатшысы қатысатынына тоқталып, саммиттің бізде өткізілуі еліміздің жаһандық аренадағы беделінің зор екенін көрсетеді деді. Енді маңызды бірнеше цитата. Бізге алдамшы жеңістер мен жетістіктерге әуестеніп кетудің қажеті жоқ. Өз-өзіңді алдауға, мадақтауға болмайды. Бұл ыдырауға және құлдырауға кеп соқтыратын төте жол. Сонымен қатар, сөз бостандығына арқа сүйеп, елімізде ештеңе өзгермейдіміз, ахуал мүшкіл деп жағдайды үнемі ұшықтыра беру қажет емес. Бұл шындыққа сай келмейді. Кемшіліктер бар, бірақ жағдай тым мүшкіл емес. Мұндай ақпарат адамдарға көмектеспейді, керісінше оларды күйзеліске ұшыратып, қоғамда апатия тудырады. Тағы бір цитата. Әділетті Қазақстанда кемеңгер көсемдер, аңыздағы қаһармандар емес, қарапайым еңбеккерлер мен адал азаматтар құрады. Оларды барынша дәріптеу керек. Біз ең алдымен жемқорлықты түбірімен жоямыз керек. Осы мәселеге айрықша мән беремін. Біз қоғамда бұл кеселдің бар екенін жасырмаймыз. Ал көпшілігіңіз үшін журналистика жайғана мамандық емес. Жүрек қалауыңыз. Нағыз журналистер әсіре өстіктен, бұл сөзден және әлеуметтік желіде өзін-өзі масаттанудан ада болады. Халықты алаңдататын өзекті мәселелерді көтеріп, мазмұнды материалдар әзірлейді дегені дәл. Президент шиленіп қалған түйіндер мен қордаланған мәселелерді тарқату жолындағы журналистердің роліне, жауапкершілігіне қайта-қайта тоқталды. Қазіргі күрделі, өте күрделі геосаяси жағдайда сауатты болудың, таразылай алудың, анализ жасаудың мәні рас зор, өте-мөте. Ақпарат қуатты құрал. Әсіресе, қазіргідей құбылмалы заманда халыққа жан-жақты сарапталған, тексерілген шынайы ақпаратты ұсыну аса маңызды. Азаматтарды адастыратын ақпаратқа жол беруге болмайды. Ақпарат құралдары халықтың үні, ұлттың жаршысы, бұқараның рухани тірегі. Сондықтан журналистердің кәсіби тұрғыдан мықты болуы өте маңызды. Бұл тіпті шешуші дүние.
Жаңа салық кодексіне енгізілген өзгертулер мен толықтырулардың бірінші кезекте шағын және орта кәсіпке байланысты тұстарына тоқталған дұрыс деп санаймыз. Кез келген мемлекеттің шайқалмауына әсер ететін орта тап. Мемлекетте дәулеті орташа отбасы қаншалықты көп болса, мемлекет соншалықты мызғымайды. Ал өз кәсібін дөңгелетіп отырғандардың тұрақты жұмыс істеуі, даму үшін салық заңнамасының рөлі орасан. Бұған дейінгі заңда табысы 1 миллион теңгеден асқандардың барлығы жеке кәсіпкер ретінде тіркелетін. Енді мемлекет өзін өзі жұмыспен қамтып жүргендердің табысы 15 миллион теңгеден аспаса, жеке кәсіпкер ретінде тіркелуге міндеттемей, тіпті салықтан да босатылады. Тек өзінің жеке зейнетақы қорына, әлеуметтік және медициналық сақтандыруға жалпы табысының 4%-ын төлеуі тиіс. Дегенмен, кілтипан бар. Біздегі салықтық түсімдер 17%. Көрші Ресей мен Өзбекстанда салықтық түсім 22-25%. Демек, жаңа салық кодексінде ставкалар басқаша болады деген сөз. Ал өзгерістер орташаны кедей қылмай ма? Серік Жұмабек сараптайды. Мемлекет басшысы салық саясаты әділ, ашық, тұрақты және барлығына бірдей түсінікті болу шарт. Сондықтан жаңа салық кодексін әзірлеу керек деген еді. Одан бері де 2 жыл өтіп кетті. Устойчивый экономический рост напрямую зависит. Экономиканың тұрақты өсуі салық саясатының түсінікті және болжауға болатындай етіп жүргізілуіне тікелей байланысты. Фискалды реттеудің қайта жаңғырту үшін 2023 жылы жаңа салық кодексі әзірленеді. Оның ең түйткілді тұсы саналатын салықтық әкімшілендіру мәселесі түгел қайта жазылуға тиіс. Бұған дейінде салық жүйесін реформалаудың бірнеше сатысынан өткенбіз, енді міне жаңа кодекске көшкелі отырмыз. Келер жылдан бастап салықтың басым бөлігі қысқармақ, алдымен өзгерістерге тоқталсақ. Бұдан былай жылдық табысы 15 миллион теңгеден аспайтындар жеке кәсіпкер ретінде тіркелуге міндеттемес, тіпті салықтан босатылады. Мұндай мүмкіндік өзін-өзі жұмыспен қамтыған 2 миллионға жуық кәсіпкерге беріліп отыр. Салық мөлшерлемесі 0 болады, яғни төленбейді салық, бірақ 4% мөлшерінде әлеуметтік төлемдер төленді, зейнетақы, медициналық аударымдар және де әлеуметтік аударымдар төленетін болады. Яғни бұрынғыдай салыққа да, зейнетақы қорына да 10% аудару деген болмайды. Тек жалпы табыстың 4%-ын ғана төлейсіз. Бірақ кәсіби бухгалтер Балжан Жанғасынова бұны тиімсіз тәсіл деп санайды. Кәсіпкер үшін жеке табыс салығы 0%, яғни ол жоқ деп алып тастап отыр, бірақ оның орнына 4%-ды әлеуметтік аударымдарды қосып отыр. Яғни бұл бір жағынан алып жеңілдетіп отыр да, екінші жағынан 4%-дық төлемді қосып қиындатып отыр. Сарапшылар, егер жаңа салық кодексі осы қалпында қабылданатын болса, онда әлеуметтік кодекске де тиісті өзгерту енгізу керек деген пікірде. Тіпті жеке кәсіпкер ретінде тіркелмегеннің өзінде оның кейбір тетіктері әлі нақтыланбаған деп отыр. Клиник қызметін атқаратын әйел адам болса, ол кісі кәсібін тіркемейді. Бірақ та ол өзінің табысы, бір айдағы табысы 1 миллион 250 мыңнан, яғни 340 айлық есептік көрсеткішпен аспау керек қазіргі таңда. Бірақ та ол қандай да есеп қисап жүргізу керек. Себебі ол шектен аспағанын ол дәлелдеп отыру керек. Және ол кәсіпкер болып тіркелмейтін болса, кассалық аппаратты тіркемейді. Кассалық аппарат тіркемесе, оның кәсібін кәдімгі екінші деңгейлі банктегі алып отырған әр аударым оның табысы болып табылады ма? Яғни осыны анықтау жолдар қалай болатыны түсініксіз болып жатыр. Ал 15 миллионнан 500 миллион теңгеге дейін табыс табатындар жеке кәсіпкер ретінде тіркеледі, бірақ бұрынғыдай 3 емес, 2% салық төлейді. Қажет десеңіз, қосымша құн салығынан да босатылады. Елімізде мұндай оңайлатылған декларация режимін қолданатын 1 миллион 900 мыңнан астам кәсіпкер бар. Олар үшін қазіргі уақытта шекті табыс бір жылда режимді қолдану үшін 177 миллион шамасында болса, енді ол 500 миллион теңгеге дейін көбейеді. Және де олардың қызметкерлерінің саны шектеулі болу керек болса, 30-дан аспау керек болса, енді ол шектеу болмайды. Және де салық мөлшерлемесі қазір 3% болса, енді 2% болады. Бұл төңіректе сарапшылардың да өз уәжі бар. Олар оңайлатылған декларация мен бөлшек сауда салық режимін біріктірудің дұрыс емес екенін айтады. Мысалы, тұтынушы жеке тұлға болса, онда кәсіпкер 2% төлейді. Ал егер сатып алушы да саудагер болса, онда екеуі де 8%-дан төлеуге міндеттеледі. Сәйкесінше товар бағасы қымбаттайды ғой деп отыр. Ендігі мынау жаңа заң енгізілетін болса, яғни сол ең соңғы тұтынушы біздің қалтамыздан шығатын шығын 12-15%-ға дейін қымбаттауы әбден мүмкін.
Яны бұл соң тұтынушыға әсерін тегізеді, ол соның жалпы қалтасын қағатын бір жағдай. Ол қосымша құн салығын тұтынушы төлейді. Кәсіпорындар тек қана делдал. Ол жаңағы өзінің шығарған өнімін дүкенге берсе, сол дүкеннен қосымша құн салығын қосып алады да, оны мемлекетке төлей салады. Жаңа салық кодексіндегі бөлшек саудаға қатысты өзгеріске де өкпелі адам көп. Олар салық режиміндегі жылдық табыс мөлшерлемесін 2 миллиардтан 500 миллион теңгеге дейін төмендетуге қарсы. Бізге айтты, 2 миллиард оборот болады, көрсетіңіз, бизнестеріңізді дробить етпеңіздер, бір ғана сол компанияда жұмыс деп салық төлеп жүре беріңіздер деп айтты. Егер де жаңа налоговый кодексті қарасам, 500 миллион. 500 миллион торговляға ол не? Торговляға өте аз. Өздері қызықтырып алдыңғы жылы шығарды ғой сол розничный налогты. Барлықтарына возможность берді. Енді барлықтары көшіп алғаннан кейін 2 миллиардтық 500 миллион қылдырып тастады. Енді үйреніп келе жатқан кезде жаңағы кәсіпкерлер не істерлерін білмейді, басқа қандай налогқа көшеміз деген сондай мәселе туындап жатыр қазір. Жаңа салық кодексінің проектісі біз ойлағандай жалпы кіші кәсіпкерлерді қолдайтын шарттарды көрмей отырмыз. Бөлшек сауда салық режимі мен арнайы салық режимінің ішінде оңайлатылған декларация екеуін қосып қойып микс жасап отыр. Бөлшек саудада жұмыс жасап жүрген кәсіпкерлер үшін өздерінің филиалдарын, яғни өкілеттіктерін ашқан кәсіпкерлер өз бизнестарын жабу керек болады. Немесе бірден 2025 жылы жалпыға бірдей салық режимі және қосымша құн салығын төлейтін салық төлеуші болып табылады. Яғни ол өте қолайсыз. Ал салыға жауапты мамандар шағын және орта бизнесте жүрген кәсіпкерлердің арасында жылына 500 миллионнан аса пайда табатындардың үлесі 3-4% ғана. Сондықтан айтарлықтай кері әсері жоқ деп санайды. Бұл жерде 500 миллионнан көп табыс алған кәсіпкерлер үшін режим өзгереді. Олардың саны көп емес. Жалпы сол режимді қолданатындардың саны қазір 30 мың шамасында болса, соның бір 3-4% ғана сол 500 миллион аса пайда табады. 8 жылдан бері кәсіпкерлерге салық және бухгалтерлік қызмет бойынша кеңес берумен айналысатын Шынар Сәрсенқызы, бұл өзгеріс бизнес өкілдерінің мемлекетке деген сенімін жоғалтып, көлеңкелі экономикаға жол ашама деп алаңдайды. Тек қана 2 квартал ғана өтті. Ито 2-ші кварталдың отчетін біз әлі тапсырған емеспіз. 1-ші кварталдың ғана отчеті кетті. Анализ жасаудың әлі уақыты келген жоқ. Анализ жыл 2 жыл 3 жыл өту керек. Содан кейін қарау керек. Салық саясатындағы алаңдатарлық тағы бір дүние инвесторларға қатысты. Олар декларация тапсыруға қорқады, себебі Қазақстанның ақпараттық қауіпсіздігіне сенбейді. Резидент болуы мүмкін, не резидент болуы мүмкін, бірақ қана басқа шетелде орналасқан адамдардың да бірінші қоятын сұрағы, где гарантия, что мои данные никуда не уйдут. Неге менің әйелім барын көрсету керек? Мен лучше барып Қырғызстанда ашам, немесе Өзбекистанда ашам. Себебі оларда декларирование жоқ. Сондай біз жайт естіп атырмыз. Ең бастысы, келер жылдан бастап бизнестегі жоспарлы тексерістер толықтай тоқтатылмақ. Тек төлем жасамау қаупі бар ерекше жағдайларда ғана тексеріс жүргізіледі. Оның өзі цифрлық форматта. Тағы да бір өзгешеліктердің бірі, бұл осы жоспарлы тексеруді кодексін алып тастап жатырмыз. Жылына биыл мысалы 1200 тексеру жоспарлы болып келгенде, келер жылдан бастап кодекс күшіне енсе, онда жоспарлы тексерулер алып тасталады. Мемлекет басшысы соңғы 5 жылда бюджет тапшылығы 11 триллион теңгеден асқан, тіпті салықтық түсімдердің аздығынан ұлттық қорға орынсыз қол салуға мәжбірміз. Ал ұлттық экономика министрлігі жаңа салық кодексіндегі өзгерістер арқылы міндетті төлемдер санын кемінде 20%-ға қысқартып, кәсіпкерлерге жылына 1,3 триллион теңге жеңілдік жасаймыз деп отыр. Экономистер экономикадағы осындай қарама-қайшылықтардан қауіптенеді. Біздің жалпы ішкі өніміміз, мәселен, бүгінгі күнде енді долларда есептелінеді ғой. Сол бір 250-225 миллиард доллар болатын болса, біздің салығымыз бар болғаны бір 34-35 миллиард доллар болып тұр. Сонда орта есеппен 17%. 17% бұл өте төмен. Біздегі мына көрші Ресей, Өзбекстан сияқты мемлекеттерде 22-25%-ға дейін салықтық түсім бюджетке түседі жалпы ішкі өнімнен. Мемлекет басшысының Сингапурға сапары естеріңізде болар. Сарапшылар дәл осы мемлекеттің экономикалық жетістігі 3 қағидаға ғана негізделгенін айтады. Олар тиімді салық саясаты, инвестициялық климат және жемқорлықпен күрес. Бұл бюджеттік шығындарының 40%-ын әлеуметтік салаға жұмсайтын Қазақстан үшін тамаша тәсіл деп тамсануға болар еді. Бірақ біздің елде бұның бәрі жасалып жатыр ғой. Мәселе неде? Әлде біздің жұмыста шалағайлық бар ма? Серік Жұмабек, Советхан Жагиев, Апта.
Су тасқынынан зардап шеккен аймақтарда үйлер мен пәтерлер беріліп жатыр. Доп тұрыс дейтін тірлік. Сол өңірлердің балаларына демалысқа жолдамалар беріліп жатыр. Бәрекелді дейтін бастама. Мысалы, солтүстік Қазақстан облысында тасқыннан зардап шеккен отбасылардың балаларына 12 күнге жолдама беріліп. Балалар еліміздің көрікті шаһарлары мен Бурабай курорттық аймағына сапарлайды. Көктемде алапат су тасқынының бар азабын көрген, сезінген, мұңайған жасөспірімдер Астана, Алматы, Тараз, Түркістан, Байқоңыр қалаларындағы тарихи орындармен танысады. Бұл айтып отырмыз ғой, өте дұрыс дейтін тірлік. Дегенмен асфальт сұрап жүргенде қара жолға зар болып қалды. Қостанай облысының Шалғай шетіндегі Ахмет Байтұрсынұлы ауылының тұрғындары пұшайман болып отыр. Тасқын су онсыз да сапасыз жолды 25 жерден шайып, мүлдем жарамсыз еткен. Жалпы аймақта облыстық деңгейдегі 57 жол учаскесін су шайып, 4 көпір зақымданған. Тек Жангелдин ауданында барлық 6 бағыттағы жол 81 жерден бұзылған. Бұл өңірде бір ай бойы елді мекендерге жұртшылық тек тікұшақпен қатынады. Кейін уақытша өткелдер жасалды. Алайда жаз ортасына жетіп қалып, әлі қалпына келтіру жұмыстары басталған жоқ. Дәуренбек Әбдібектің репортажы. Торғайдан Ахмет ауылына баратын жол әуелден жетісіп тұрған жоқ еді. Бос топырақ қана үлген. 2022 жылы 107 шақырымның 27 шақырымына асфальт төселген еді. Алайда оның өзі ұзаққа бармады. Биылғы тасқын жолды бірнеше жерден бұзып, бетіндегі асфальтты шайып әкетті. Міне, жиекте шашылып жатыр. Бұл жолмен қазір күн ашықта ғана әупірімдеп қозғалуға болады. Ой шұқырының санынан жаңыласыз. Аса сақ болмасаңыз, көлігіңізді зақымдап далада қаласыз. Кей тұстары әлі су астында жатыр. Жергілікті жұрт амалдың жоқтығынан жүреді. Жолды тасыған көлікті жағалай жырып кеткен, дұрыс емес. Мына жерде зор қотты қас тиіп, жайдық жіпті, жеңіл машиналар қиындау болады шығар деп. Мына жамбыр болса жүре алмайсыздар, кіл буксирге көлік керек болады. Екі елдің арасы алыс, далада қонады халық. Бұл бағыттағы жол Әккөл және Ахмет Байтұрсынұлы ауылдарына барады. Бұл ұстазы Ахмет Байтұрсынұлының кіндік қаны тамған ата қонысы. Аты дардай киелі мекенге қатынас оңалмай келеді. 2022 жылы төселіп басталған асфальт былтыр әрі қарай жалғаспады. 2023 жылы 50 шақырымына қиыршық тас аралас құм төсеу жобасы да мердіге шықпады деген желеумен жүзеге аспады. Торғай мен көртедегі жолды халық жайдақ прицеппен соған мініп өзін бөгегендегі бөгеді көрдіңдер ме? Міне, бұл халықтың еңбегі. Ал енді сол халық сөйтіп атқанда мынау жоғары жақтағы неге ойланбайды? Баяғыда бір шалдар айтатын еді әлгі. Інгенін іздеймін де мінгенмен айырылды. Мына біз бұрын асфальт сұрайтын едік, енді грейдердің өзі жоқ міне. Жол, қара жолға зар болып қалатырмыз. Бұл жер қасиетті жер. Бұл Ахметтің туған жері. Ахметтің туған жеріне жан жақтан, шет елден, мен қазақпын деген адамдардың бәрі ұлт жанды адамдар келуі мүмкін ғой. Ал келіп тұр мінекей жолдың осындай сыйқын көрсе, олар әрине Қазақстан Ахметті құрметтемей жатыр. Құрметтеу нәшер екен деп айтып қалуы мүмкін ғой. Мамандар қазір аудандағы жолдардың қаншалықты бүлінгені, жөндеуге қанша қаржы қажеттігі есептеліп жатыр дейді. Бұл жұмыс шілде айында аяқталуы тиіс. Сонан кейін барып, қалпына келтіру басталады. Ал тасқынға қатысы жоқ. Бұған дейін қабылданған жобалар бойынша жұмыс жоспарлы түрде жүргізіле береді. Ал биылғы басталып жатқан жоба Шұбалаң қарасу деп аталады. Бұл 59-шы Шұбалаң қарасу жолының 59-шы 7 километрден, яғни Ахмет Байтұрсынның ауылына дейін. Ол жоба бойынша, яғни жаңа мемлекеттік сатып алу рәсімдері толығымен өткізілген. Қазіргі таңда мердігер Алюминстрой қазіргі таңда жұмысын бастап уже кірісіп жатыр. Бірақ былтыр жасалған жоба биылғы жағдайға сәйкес келмейді. Көтерме жолдың көп бөлігін су шайғандықтан шығын көлемі көбейген. Содан болар жұмыс басталғанымен қарқыны баяу. Бұл жердің жолын су шаймаған әуелден жоқ. Ахмет пен Әккөл ауылының ортасы. Қазір осы жерде үш ауыр техника жұмыс істеп жатыр. Олардың алдына қойылған міндет екі ауылдың ортасын көтерме жолмен жалғау.
Аудан башылары есептеу аяқталған соң, бұл жобаға да облыстан қосымша қаржы сұраймыз деп отыр. Жалпы облыста бүлінген жолдың 14 учаскесін қалпына келтіру жұмысы аяқталған. Зақым келген 4 көпірдің екеуін күрделі жөндеу үшін жобалық сметалық құжат әзірленіп жатыр. Алайда су кетпегендіктен жолдың кейбір бөліктері биыл мүлде жөнделмеуі де мүмкін. Қазіргі кезде 4 жол жабық тұр. Оның ішінде 3 облыстық маңызы бар. Жол 4-ші жол аудандық маңызы бар есептеледі. Олар қазір әлі судың астында болып. Судың деңгейі 1 метр, 2 метрге дейін. Судың деңгейі жол үстінде. Жалпы облыста биыл 1200 шақырым жолға күрделі және орташа жөндеу жасалады. Бұған 36 миллиард теңгеден аса қаржы қарастырылыпты. Аз ақша емес, орнымен жұмсалып, елдің кәдесіне жарасаған екен. Дәуренбек Әбдібек, Қыдырәлі Ахметбеков, апта. Ал Ақмола облысында 60 отбасы тұратын Қаражар ауылы биылғы тасқыннан еш алмай отыр. Ауылдағы жалғыз көпір жөнделмей, ауданмен қатынас үзіліп, қиын жағдайда қалған. Иә, топырағы үйіп, өткел салған. Алайда нөсерден соң оны да шайып кеткен. Ауыл табиғаты тамаша жерде орналасқан. Алайда осы заманда аса қажет интернет тамаша емес. Онсыз да ренжіп жүрген жұртты Елдос Есенбол тыңдап, айтқандарын таспаға түсіріп алып келді. Арнайы репортажа. Түгін тартса майы шығатын бұл ауыл Қаражар деп аталады. Халқы малмен жан бағып отыр. Мына көрініске қарап қарапайым тұрмыс кешкен жер дерсіз. Бірақ күні бүгінге шейін біз әкімдіктердің алдына барып біз аштан қалдық, көштен қалдық дегеніміз жоқ. Ауылдағы жағдай негізі мүшкіл. Егіншілік жер жоқ. Я жайылыс жер жоқ. Я шабындық жер жоқ. Көктемгі тасқын ауылға кіреберіс жолды шайып кеткен, сол жолмен бірге елді мекенге қатынас та үзілген. Көпір емес. Басқа бір жерді жүріп, суды ағызайық. Десек бұлар, жоқ, біз бұны жібермейміз деп, әкеп топырақ түсінді. Әмелиетті қайты су жібермей қойғанынге, су әбден күшейіп қонақты көпірдер. Көкшетаудан келіп, бізге сүт алады жаңағы. Кісілер есік алдына келіп, сүт жинап кетеді. Енді біз сүт дайында қойғамыз, сүт дайында қойып өткіземіз десек, олар өте алмадық, жолдарың жоқ деп, олар тұрады. Сосын біздің сүтіміз талай рет ашып кетті. Негіз ауылға қатынап тұрған сол бір көпір ғана болатын. Сондықтан қазір ол көпірді алып кеткен себебіне машиналар не ауылға қатынас қолайсыз болып отыр да. Жол жоқ. Кішкентай бір тал кішкене дүкеніміз болған, ол дүкеннің өзі көпір жоқтықтан ашылмай отыр әзір. Нан, бір нәрсе керек жарақ, бір нәрсе жүгіріп барып алуға да қазір жағдайымыз жоқ негіз. Қаражар деген жер немесе Көкшетау өңірі жиіп келгенде Қазақстанның жер жәннеті болсын. Бұны ұялмай, қызармай тұрып айталамын, жазы жәннет. Мен Қытайда жүргенде ілмейіп аз қалған. Қытайда мен 70 жыл жасадым. Егер мен Қытайда болса, мен де өліп қалады, ашық жер. Ал мені жер келгенден кейін өздігімнен сақайып кетті. Қуаттым, әзір мен 84-ке келдім. 40 жыл Қытайда қызмет еткен Тоқ Мұхаммед ата өзі басып болып, 30-дан аса отбасыны осында көшіріп әкелген. Қазір Қаражарда қоныстанғандардың дені Алтайдың ар жағынан келген қандастар. Көпірді көзбен көруге барған біз бұл ауылдың мәселесі шаш етектен екенін білдік. Үш жағын соны бірте-бірте, содан бір қарай бірте-бірте-бірте егістік жерге айландыра-айландыра солтүстік жақты алып болды. Батыс жақты алып болды. Оңтүстік жақты алып болды. Ал бізге қалған мынадан ары қарай Мақынкіге дейінгі азырақ жер. Мен соған азырақ әйтеу мал ұстап бірдеңе қыламыз. Күнде 3-4 плак тасимыз осылай. Өзіңіз тасисыз? Иә, өзім. Балаларым бәрі сыртта оқуда. Бұл ауылдың малы жайылымнан таршылық көрсе, адамы ауыз судың азабын тартып отыр. Қыста тіпті қиын, 2-3 күнде бір әрең әкеп аламыз, бакалашкалап қардардан асып жүріп, сусыз отыратын күндеріміз де болды. Су болмаса сонда қалай күн көресіздер? Енді сол кейде қар ертіп денетеміз, кір жуамыз, шіпте қоямыз қарын су. Өйткені анау колонкаларда кейде суда болмай қалады, алыстан тасимыз. 1 километр айналасынан су тасимыз. Су тасығанда деген қыста ит көрместі көреміз. Жағыде қар 2 метр жауап тұстайды, одан қардан өте алмаймыз. Ал қарымызды тазалап бер десек, ол біздің әкімде тіке өзінде жаңағы
Пагырчук жок, ол башка жерден жалданып келет, кейде келет, кейде келмейди ол да. Кыстын күнү мына жолду ашпайды негизи биздин акимибиз. Содон ашпаганда неше күн телефон менен сурай ашыңдар жол кире алмай калып, чыга алмай калдык дейбиз да. Олай дабыл кагуунун себеби ауылдагы билим ордасы бала санынын аздыгына байланышты жабылып калган. Сондуктан мектеп жасындагылар Шүүчү каласына немесе көрш ауылдарга катынайт. Ал боранда үйдө отуруп онлайн окуйын десе, үйгө кирип кетсек телефону өпше экстерден келмейт. Бирок звондайды, айтат, неге телефон алмайсың, неге телефон көтөрмөйсүң дейт. Бирок та телефон тартпайт, сол үчүн ана төбөгө орнотуп койдук. Колдон иштеп койгон wi-fi-ларыңыз го. Wi-fi сол колдон иштеп анандай орнотуп койдук. Далага чыксак айтып бирдеме алабыз. Сол акчабыз текке кетип жатып го, ага интернетке төлөгөн. Ай сайын бир семьяда 3-4 адам болсо 4000 төлөйсүң, 10-20 000 кетип турабы сонда. Буну ким сизге орнотуп берген? Биз өзүбүз коюп алдык го сону. Кол жасап ана сим орнотуп ичине төк жүргүзүп. Onun gibi mal urluğu köp bizde. Jılına 3 yaqtay mal ketedi, jılına urlaydı mal. Bultır aldıngı jılda 4 koy, 1 buzau jogaltım, koramdan alıp ketti. Biz uchastkilerge aytamız, tabamız de jok boladı. Mine jok, soddan beri derek jok. Әбден қапа болған жұрт өзінше әрекет етуге көшкен. Мына қаншаға қойдыңыз камераны сонда? 40 000 алған. Қорай түсіп тұрады. Сонда ода интернет мен ғой, интернет жоқ болса ода ұстамайды. Андай көк кіріп шығып қора салдық 20 метр ғып. Енді осындай тіршілік қылайық деп осы жерге қалдық, байландық қысқасы ауылға. Ауылдағылардан ашы да болса, неге көшіп кетпейсіздер деп сұрап көріп едік. Кете алмайсың, қалай кетесің? Қолыңда ақша жоқ, сатайын десең үйің түшкім алмайды. Кім алады? Ауылың интернатың жоқ, мектебің жоқ, суың жоқ, жолың жоқ, көпірің жоқ ауылға кім келеді? Байлық қойсада ешкім тұрмайды бізден басқа адам. Сосын ана балаларымыз сұрайды, әке ана не дейді, қашан оңдайды дейді, біз айтамыз келесі жылы оңдайды, оның арғы жылы оңдайды деп. Енді балаларымыз да сенбейтін болдық, енді қандай ұрпақ тәрбиелеп жатырмыз. Сонда біз жаңағы болашағына сенбейтін ұрпақ тәрбиелеп жатқан сияқтымыз. Қаражар ауылы атамекен ауылдық округіне қарайды екен, яғни әкім сонда отырады. Осы сұрақтардың жауабын алмаққа сонда барғалы тұр едік, әкімнің өзі келді. Алдымен жайылымның жайын сұрадық. Мынау жалпы ауылдың айналасының жері ол мемлекеттің меншігінде ме, ешкімге берілмеген бе? Ауыл Қаражар ауылының айналасы. Мен уақытында ешкімге ештеңе берілген жоқ, мен жұмыс істеген уақыт. Ал сізге дейінше? Мұны айта алмаймын мен. Біз жердің кімге тиесілі екенін білмейсің. А, білемін я, ол уже қай заманнан келе жатқан, Бурабай 97 деген. Жеке компания? Иә. Ал кіреберіс жолды биыл бітіреміз дейді. Мынаны біз алла жаса, бізде қазір проект дайын, ведомство экспертиза дайын. Иә. Конкурс объявлять етеді. Ол только біз емес, заказчик ол болады, Бурабай ауданының жолдар бөлімі. Заказчик болады. Иә. Осы жылы проектті алла жаса жүзеге асырамыз. Уже августа бастаймыз жұмыстарды. Және 1 километр 150 метр алла жаса асфальт саламыз. Ауыз су мәселесі ше? Ол қалай шешіледі? Қаражар ауылына проект сметалық құжат дайын, бюджетін заявка берді. Ол отдел строительства айналысады онымен. Иә. И алла жаса біз күтіп жатырмыз. Бізде әкімші айтқанда алла жаса күзде келеміз, өденің қаншалықты орындалғанын көреміз деп кеттік. Келіңіздер деп ауыл әкімі қалды. Іргеде осындай орман, белуардан келетін шүйгін шөп, күйлі мал, тұмса табиғат. Ақсақал айтпақшы, бұл жер расында жер жәннаты деуге келетіндей. Біз әлгі ауылды гүлдендіру керек, ауылды дамыту керек деген асқақ пафосты сөздерді жиі айтамыз. Бірақ Қаражар секілді ауылдардың тіршілігіне қарап, сөзіміз бен ісіміз қаншалықты қабысып жатыр деген ойға қаламыз. Елдос Есенбол, Нұрболат Сұлтанхамит, Апта. Апелляциялық сот алқасы Қуандық Бишімбаев пен Бақытжан Байжановтың үкімін өзгеріссіз қалдырды. Бұрынғы ұлттық экономика министрі Бишімбаев әйелі Салтанат Нөкенованы қатыгездікпен өлтірді деп 24 жылға, туысы Байжанов қылмысты жасырды деп 4 жылға сотталған. Апелляциялық шағымды үш судья Шынар Ерғалиева, Нұрлан Баяхметов және Роза Нұрмұханова қарады. Бишімбаевтың адвокаттары судья істі дұрыс жүргізбет, алқабилер дұрыс таңдалмады деп үкімді жойып, істі қайта қарауды сұрады. Ерлан Ғазымжанов бірінші сатыдағы сотта қорғаушыларға дәлелдерді зерттеуге рұқсат берілмеді деп те айтты. Прокурорлар болса, Бишімбаев пен Байжановтың адвокаттары айтқан шағымдар қисынсыз деп
үкімнің күшін жоюға негіз жоқ екенін айтты. Апелляциялық соттың шешімінен соң Бишімбаевтың адвокаты Наскен Құсайынова жоғарғы сотқа шағымданатынын жеткізді. Қоғамды дүр сілкінткен оқиға былтыр 9 қарашада болған. Астанадағы Бау мейрамханасында Салтанат Нүкенова күйеуінің қолынан ажал құшқан. Осы көктемде соттан тікелей эфир жүрді. Су тасқынымен арпалысып жатса да халық көрді. Себебі тұрмыстық зорлық-зомбылық мәселесі іріңге толы жара. Мәселе кей адамның қатыгездігінде есіргенінде ғана емес. Мәселе рухани фундаменталды тұрғандардың іргетасы шөккен жерлері бар, және онда жерлердің бетіне бір жаңбыр жауса түсіп қалатын сылақ жағып қоятынымызда. ПИЗА деген оқушылардың білім жетістіктерін бағалайтын қалқаралық ұйым бар. Осы ұйымның жасөспірімдердің творчестволық ойлау қабілетін бағалайтын рейтингінде Қазақстанның нәтижесі мүмкін 60 балдан 24 балды құрады. Бұл орташа деңгейден 9 балға төмен. Біздің балалар өте білімді ғой, түрлі сайыстардан жүлделі оралып жатады. Бұл ұйымның басты критерийі қандай сонда деген сұрақ туады. Басты критерий баланың ерекше және түрлі бағыттағы идеялар ойлап табалуы, бағамдай алуы және жетілдіре алуы. Ал білім беру жүйесінің міндеті тапсырманың түрлі контекстін түсініп, стандартты емес ойлай алуға дайындау, қарапайым айтқанда қалыптан шығып ойлауға үйрету. Біз балаларымызды бәрібір баға үшін оқытатын сияқтымыз. Данияр Қайыртай сараптайды. ПИЗА дейтін білім сапасын бағалайтын халықаралық бағдарлама бар. Ұйымдастырушы экономикалық ынтымақтастық және даму ұйымы. 3 жылда бір рет осы ұйымға мүше елдердегі 15 жастағы оқушылар мен студенттер математика, жаратылыстану, оқу сауаттылығы бойынша және әр цикл сайын ауысып тұратын бір дағды бойынша арнайы тест тапсырады. Соңғы ПИЗА-да қосымша дисциплина креативті ойлау дағдысы болды. Жақында соның қорытындысы жарияланған. Креативті ойлау дағдысын бағалайтын рейтингке 64 мемлекеттің бірі болып қатысқанбыз. 571 мектеп пен колледжде оқитын 15 жасқа толған 19000 білім алушы ПИЗА сұрақтарына жауап берді. Нәтижесінде Қазақстан 24 ұпаймен 41-ші орын алған. Бұл 33 ұпай деп белгіленген орташа нәтижеден де төмен. Мысалы, көш бастап тұрған Сингапур 41 ұпай жинаған, ал ең нашар көрсеткіш Албанияда 13 балл. Біз үшін күткендей болып шықты бұл нәтиже. Өйткені ол ПИЗА-ның басқа бағыттары, яғни математика мен жаратылыстану нәтижелерге ұқсас болып шықты. Қазақстанның 52% оқушысы 3-ші деңгейдегі тапсырмаларды орындай алмаған, яғни оларға қиын болған ол тапсырмаларды орындау. 3-ші деңгей дегеніміз не? Мысалы, ПИЗА-ның тапсырмалары 6 деңгейге бөлінеді. Қарапайымның күрделіге. 3-ші дегеніміз ол қарапайым деңгей. Ал тапсырмалардың өзі креативті ойлаудың 3 түрлі бағытын бағалауды көздеген. Яғни оқушы не бір-біріне ұқсамайтын бірнеше идея өндіруі керек, не ешкімнің ойына келмейтін оригинал идея ойлап табуы тиіс, болмаса бар идеяны жетілдіруі шарт. Оқушылар бар идеяны жетілдіруге байланысты тапсырмаларды нашар орындады. Әрі контекст бойынша ғылыми проблемаларды шешуге бағытталған тапсырмалар мен өз ойын визуалды түрде көрсетуге арналған тапсырмалардан ақсап тұр. Осыған мән беру керек. ПИЗА-ға Петропавлдағы мына лицейден 25 оқушы қатысқан. Соның бірі Абзал. Өз идеяңды ұсынуға арналған сұрақтар қиындық тудырғанын жасырмайды. Әр тапсырмада креативтік логикалық ойлау болды. Солардың ішінде бір мәселелерді өзіңнің шешімін бойынша шығару, өзіңнің идеяңды құру, және де сюжет құру болды. Рейтинг есебінен білім берудегі аймақтар арасындағы теңсіздікті де көруге болады. Мәселен, Абзалдың жерлестері мен Қостанай облысы және Алматы мен Астана қалалары көш бастап тұр. Ал Жамбыл, Қызылорда және Түркістан өңірі төменірек нәтиже көрсеткен. Атырау, Жамбыл, Қызылорда облыстарында балалардың 60%-дан астамы ең жеңіл деңгейдегі тапсырмаларды орындай алмағанын көре аламыз. Ал Түркістан облысында мұндай балалардың үлесі тіпті 73%-ға жетеді. Ең күрделі тапсырмаларға енді келетін болсақ, айтылған аймақтарда оларды қатысқан балалардың тек 4-7% ғана орындай алды. Түркістандық мұғалімдер бұған тапсырма мәтінінің сауатсыз аударылуы себеп болуы мүмкін дейді. ПИЗА-ға бұл лицейден қазақша оқитын 42 оқушы қатысқан.
ағылшын тілінен тікелей қазақша тіліне аударма жасаған кезде, тікелей жасалған кезде мағынасы өзгеріп кетіп отырады. Балаларымыз сол жағына қиналып отырды. Зерттеу жұмысы коронавирус пандемиясы кезінде өткендіктен де дайындалуға мүмкіндік шектеулі болғанын айтады екінші мұғалім. Сол кезеңдерге байланысты PISA 2022 халықаралық зерттеуінің әдістемелік жұмыстарын ұйымдастыруы көбінесе онлайн ұйымдастырылды. Мұғалімдермен, оқушылармен офлайн жүйелі жұмыс жүргізіп түсіндірілген дұрыс. Жоғары нәтиже көрсеткен өңірдің мұғалімі де мұндай құзыретті анықтау әдісі таңсық болғанын айтады. Креативті ойлау дегеніміз бұл мұғалімге де жаңа дүние болды сол кезде. Оқушының егер оқу сауаттылығы, жаңағы мәтінді түсіне білуі дұрыс жолға қойылса, тапсырма орындауда еш қиындық тумайды деп ойлаймын. PISA есебіне қарап, қала мен ауыл мектептерінің де білім деңгейін салыстыруға болады. Емтиханға ауылдардан 238 мектеп, қалалық жерден 333 білім беру мекемесі қатысқан. Ауыл мен қаланың баласын салыстыратын болсақ, қаланың балаларының жинаған ұпайы жоғарырақ. Яғни бұл жерде де ауылдың балаларына көмек қажет. Әлеуметтік жағдайы төмен оқушылардың да деңгейі төменірек. Экономикалық ынтымақтастық және даму ұйымы оқушылардың креативті ойлау дағдысын неге білгісі келді? Креативті ойлау ол метакомпетенция, яғни ол бір математикамен, жаратылыстанумен шектеліп қоймай, әр пәнде пайда болатын компетенция. Креативті бағалауда ең бастысы бала сол білімге өзі қол жеткізді ме? Яғни мұғалімнің көмегімен әрине, мұғалімнің қолдауымен, бірақ соған өзі қол жеткізді ме? Эвристикалық сұхбатта да өзі келіп соның жолын тапты ма? Және ол өзі ашқан, түсінген білімін басқа контекстте қолдана ала ма? Креативті дағды деген не? Ол сен бір берген тапсырмаға қарап, өз идеяңды беру, жақсарту, иә? Оны мысалы қайда бір ондай дағды дамыған кезде, қандай да бір саған тапсырма берген кезде, сен оған басқа көзбен қарайсың. Сондықтан да сол дағды қазіргі еңбек нарығында жоғары сұранысқа ие. Міне, PISA-ның арқасында ертең еңбек нарығына шығатын мамандардың шама-шарқын біліп қалдық. Енді қайтпек керек. Сейчас развитие креативного мышления. Оқушылардың креативті ойлауын дамыту мәселесі мемлекеттік білім беру стандартында қазірдің өзінде бар. Енді соның тікелей мектептер деңгейінде қалай жүзеге асырылып жатқанына мән беруіміз керек. Мұғалімдер осы дағдыны дамытуға арнайы тапсырмалар беруге көңіл бөлгені жөн. Қазір креативті ойлау деп біздің балалар қалып қойды деп бір арнайы бір бағдарлама қабылдаудың арнайы бір пәнді енгізудің қажеті жоқ. Бізге мына күнделікті істеп отқан жұмысымыздың мысалы мұғалімдер, біз өзіміз иә сол білім саласында істеп отырған тәсілдерді мүмкін енгізуіміз шығар. Жауапты орган бұған бүгіннен бас қатырып отыр ма? Каникул деп қол қусырып жатпаған шығар. Данияр Қайыртай, Айдос Тұрғын, Светлана Абдрахманова. Режиссер Данияр Саламаттың «Талақ» фильмі халықаралық Шанхай фестивалінің алтын кубогын иеленді. Бұл сол фильмде ойнаған актриса Амира Омарова ең үздік әйел рөлі номинациясын жеңіп алды. Шортлистке 14 фильм енген екен. 14 елдің фильмі, Даниярдың фильмі солардың ішінде ең үздігі болып шықты. Әйелге бостандық әлде қашан берілген? Данияр Саламат. Алматының өнер сүйер қауымы әуежайдан қарсы алып құрмет көрсетті. Енді ше, Шанхай кинофестивалі әлемдегі ең беделді А санатына жататын 10 кинофестивальдің бірі. Биылғы байқауға 100-ден аса ел мен аймақтан 4000-ға жуық өтінім түскен. Алтын кубок жүлдесіне 5 номинация бойынша 50 кинотуынды таңдап алынған. 100-ден жүйрек 1000-нан тұлпар ғана қатысатындай кинофестиваль, сол себепті оған ең бірінші іріктеудің өзінен өту өте қиын болды. Өйткені іріктеуге өздерінің санағы бойынша 3300 фильмде қатысқан екен. Мен соған қатысып жеңімпаздарға тілек айтып қол шапалақтап қана қайтамын ба деп ойлағанмын негізі. Бірақ маған бұйырыпты бас жүлде. Көбінесе біздің қоғамда айтылып жатады ғой, әйел адамдар нәзік, сезімтал болып келеді деп. Міне осы жерде біз мына фильмді сол сарымсақ түсіндей жасауға тырыстық. Баяғыдан бері армандап жүрген, қолынан ештеңе келмейтін кішкентай адамның образын сомдағым келеді. Фильм ұлттық киноны қолдау мемлекеттік орталығының қаржысына түсірілген. Бейімбет Майлиннің «Талақ» және «Әже» әңгімелерінің желісімен.
Бейімбет Майлиннің бұл шығармалары 20-шы ғасырдың 20-шы жылдарын суреттейді. Бірі 1923, енді бірі 1926 жылы жазылған. Кедейдің күні, әйелдің тағдыры, әйел ғана емес, жаны ізгі еркісі, тұрмыс, тіршілік. Сонымен қатар сол заманда отбасы мүшелерінің қалай сөйлескендерін, қалай ойлағандарын, пайымы мен өресін білесің. Қазіргі заманмен салыстырасың. Салыстырасың да қайран қаласың. Талақтан үзінді. Зейнепті ұрып ашуын тарқатуға шынында Айдарбек сілтау таба алмай отыр еді. Енді мына баланың жылағаны өзінше толық сілтау. Жұмысын тоқтатып, орнынан қозғалып-қозғалып қойды. Дилектанау делдейді. Екі көзі құтырған сиырдың көзіндей боп адырайды. Қозғалған сайын ашуға тығылып, булығып барып, неге жылатасың? Жылатпа баланы деді. Футболдан Германияда өтіп жатқан Еуропа чемпионаты қыза түсті. Кеше Еуропаның қазіргі чемпионы Италия құрамасы жарыстан шығып қалды. Оларды матчта аутсайдер саналған швейцариялықтар 2-0 есебімен жеңді. Осылайша швейцариялықтар өз тарихында екінші рет Еуропа чемпионатының ширек финалына жолдама алды. Ал жарысты өткізіп жатқан Германия құрамасы даниялықтарды дәл осында есеппен жеңіп, келесі кезеңге өтті. Бір қызығы, бұл ойында 5 гол соғылған, бірақ төрешілер немістердің 2, даттардың 1 голын ережеге сай емес деп есептемеді. Осылайша қазір ширек финалға шыққан 2 команда белгілі. Ал бүгін Англия мен Словакия және Испания мен Грузия жолдамаға таласады. Чемпионаттың барлық ойындарын Қазақстан және Қазспорт арналарынан тікелей эфирде көріп жүрген боларсыздар. Ал 20:55-те Тұмар ұлттық телевизия жүлдесін табыстау рәсімінің нұсқасын, телевизиялық нұсқасын көріңіздер. Қазақстан телерадио корпорациясы бұл сыйлықтың 3 номинациясы бойынша жүлдегер атанған. Біз сипаттауға тырысқан Қазақстанның аптасы осындай. Келесі жексенбіде жүздескенше.